Күн шерфеңіз қайырлы олсын. Бүгін августың 16-сы ве Қырым-Ишғалінің 901 күні. Эфирде заман. Украинаның меркези хабер васталары Қырымда Қырым татарларға қаршы өткерілген махкеме топлашуларына зияде диққат айырмақ керек. Бұны бүгін Киевде Қырым саяси мобюслерінің адвокаты Марк Фейгин білдірді. Қатырлатам, Қырым татар халық межлисі рейсінің муавенлері Ильми Умеров, Ахтем Чегос ве Мустафа Джемилевның оғлы Хайсерның адвокаты ола. Крымских татар носит наряду с украинскими гражданами в Крыму, которые оказались на оккупированной территории, особо заставляет, так сказать, привлекать себе особо серьезное внимание. Почему? Потому что это имеет этническую, национальную специфику. В отличие от русскоязычных и украиноязычных граждан, которые находятся в Крыму в разном соотношении, давление на крымских татар, именно на крымских татар, имеет исторический контекст. 1944 год, как год депортации, сталинской депортации крымско-татарского народа, коренного народа Крыма, является в том числе основанием для продолжения репрессий сегодня. Нынешняя российская власть видит в крымских татаров, инсургентов, нелояльную массу людей, которые, так сказать, являются врагами российского государства. Именно так их и рассматривает. Украина вечетел журналистлері вечетел незаречілер Қырымға келіп анда олған қанусызлықны ось көзінен көріп оны жеманчылыққа білдірмеге кереклер. Украина есе мемури сынырының кечмесі үшін мақсус механизмлеріні ішлетіп чықармақ керек. Адвокат Николай Полозновның пікірінше бұл ишғалтілген Қырымда болынған саяси мобюслерге ярдым ола біле. Нужна политическая воля, которая даст журналистам право приезжать из Москвы в том числе. Да, есть возражение, что это оккупированная территория, де-факто мы признаем это. Но подождите, а разве права человека, разве права тех граждан Украины, которые преследуются там сейчас в Крыму, освещение этих репрессий, это не важнее? Разработать механизм по допуску на судебные процессы представителей иностранных государств. Если Россия не хочет пускать в Крым представителей посольств, которые находятся в Украине, но такие же посольства есть в Москве. Киевде Днепр ялысында Қырым адлы салу пейда олды. Бұл салыда керечілері сам Мария Куликовская аш весувсыз учкун кечережек. Бұтын бұл вақыт бойынша Марияның өмірі кечкен инсанларнен бағлы олажақ. Инсанлар істеселер она сув бере ве ашата білелер. Бойле еті пресам, қачақлар ве күчіп келген инсанларының имайсызлығыны ве ақсызлығыны көстермеге істей. Марияның тасывырында бұл салы ярамада кеби яни оны бір девлеттен башқа девлетке кечіріп, бинлерджі инсанларының мечбури көчкен инсанларға чевырдылар. Мой перформанс – это как бы художественный акт, действие, которое направлено создать некую платформу, такой, скажем так, мигрирующий парламент всех переселенцев и людей, переселяющихся, двигающихся, мигрирующих людей, у которых, на самом деле, когда ты становишься мигрантом, беженцем, человеком из некой серой зоны, ты становишься, ну, как бы, фактически не человеком, потому что у тебя нет документов, и как бы все полностью зависит от воли и как бы власти, людей вокруг, и от как бы сострадания или несострадания. Это хорошая возможность еще раз проговорить важную для нашего общества тему, потому что сам плод – это метафора, очень сильная метафора того, что испытывает человек, который вынужден начинать жизнь с нуля в новом месте. Қырымда Русияның жөнібінде Кавказ 2016 арби тәлімлері башланды. Анда 350-ге яқын техника ве 2,5 бинден зияде арби иштирак еті. Тәлімлер Волгоград вилайеті, Краснодар өлкесі, Шимали Осетия ве ишғалтілген Қырымда кечежек. Энфаль тәлімлер Жөнүби арби округының полигонында, Крымск аэродромында ве Қара денізінің акваториясында кечежек. Арби тәлімлер августының 20-сында ишғалтілген Қырымның Апук полигонында екінлейджек. Украина кешif қызметінің такмиллеріне көре Кремль мескүр тәлімлеріні провокациялары үшін қолана біле. Мудафа назерлігі кешif қызмет баш идаресінің темсилжісі Вадим Скибицкinin білдіргеніне көре, ишғалтілген территорияларда Русия арби техниканың болынывы Украина жөнүбінде арби әрекетлерінің илерлемесіне ихтимал ола біле.
Русия келсе хізметчілері өлдіруге қаршы дегіл. Москва патриархаты православ келсесінің папазы Всеволод Чаплиннің білдіргеніне көре, дұшманларының өлдірмесінде яман шей йоқ. Бу ақтау «Эхо Москвы» эфирінде білдірді. Чаплин дайма Кремльдің тарафдары еді. О сүреде өткерілген Русия операциясының дүния терроризміне қаршы ойланылған Азиз Курешінің бір қысмы деп таны. Бұндан да ғыры Чаплин келсе иерархияның зенгін яшайшына қол тута вес Сталинны көклерге көтере. А что, в конце концов, плохого в уничтожении некоторой части внутренних врагов? Уничтожение людей в этом плохое. А что в этом плохого? Что в этом плохого? Конечно. Нельзя убивать людей. Конечно, физическом. Почему? Некоторых убивать можно и нужно совершенно точно. У нас отмена смертной казни, он на полном стране. Не факт, что это было правильное решение. Так вот, смотрите, даже Бог, если мы читаем Ветхий Завет, если мы читаем Апокалипсис, то есть Новый Завет, прямо санкционировал и санкционирует в будущем уничтожение большого количества людей для назидания остальных. Не как наказание, не как месть, а для назидания остальных. Для назидания обществ иногда необходимо уничтожить некоторое количество тех, кто достоин уничтожения. А кто решает, да, кто достоин уничтожения? Если хотите, воля Божия и воля народа, с которой должна совпасть воля власти. Радио Свобода мұхберлері Москва сәкенлері вешер мұсафирлерінден сорав кечірділер. Инсанлар Русия мемурлары насыл чалышалар деген суальге жауап берділер. Работают отвратительно. Вы знаете, бывает и хуже работают, честно скажу. Иногда посмотрю для разнообразия, радуюсь за свою страну. Нормально, я считаю. Претензий нету, в принципе, и счастья тоже нету. Некоторые хорошо, некоторые плохо. Все как у всех. Они четкое отражение того, какие мы сами и есть, на самом деле. Если с детского сада нас всех учат «укради» или «покажи, где украсть», то, видимо, так оно и есть. Плохо. Почему плохо? Потому что проблемы наши не решаются. Вот я, например, пенсионерка. И такого, как в этом году, не было вообще ни разу. Чтобы наши несчастные пенсии маленькие смогли проиндексировать только на 4%. У нас никогда чиновники хорошо не работали. И я думаю, работать не будут. Судебная система неэффективно не работает. Система здравоохранения разрушена. Управление, в принципе, уровень менеджмента он стремится к нулю. Қырым прокуроры Наталья Поклонскаяның не мүлкі не де машинасы жоқ екен. Мүлк векелер ақындаки декларациясында прокурор тек банкқа қойған 141 рубле 51 копык мирдарындаки парасыны олғанны білдіре. Ләкин Русия меркези сайлав комитетінің мәліматына көре, кечкен сене Поклонская 2,5 миллион рубле қазанған. Қырымның Ишғалжи мемуриетінің елбашчысы Сергей Аксенов есе декларациясында өзінің еллық келеріні яғни 1,5 миллион рублесі олғанны білдірген. Аксеновның да не мүлкі, не машинасы жоқ екен. Сочиге билетлер алған 50-ге якын yolcu Ақяр автовокзалында бір қач саат автобус бекледілер. Ләкин автобус ойледі көрінмеді. Диспетчерлер есе yolcularının суаллеріне жауап бермеге істемегенлер. Инсанлар Ақяр хадимлерінің ләқайтсыз мұнасибетке шекейет еткенлер. Чүнки инсанлар сатыжық 4 саат автобусны бекледілер. Так интересно, вот люди с маленькими детьми. А вы на Сочинске стоите? На Сочинске, да. 14:50. 14:50, который должен был уйти. И вот что теперь делать? Что говорят? Не знаю, никто ничего. Вот давайте как-то коллективненько спросим. Мы тоже хотелось бы как-то. У нас отель проплачен, уже день теряется. Перед нами окно закрыли. Сказал, ни на какие вопросы не отвечал. Просто закрыл. Женщина и начальник вокзала. И начальник вокзала, в том числе, отказывался? Да, отказывался, грубил. Сказал, что 50 человек уже уехало на Сочи. Да, в грубом форме разговаривал. Где вы были, мы не знаем. Керечнің Капканы қасабасында пис сувы yol бойы ақа. Керілі сув толған люктен ақып, yolда гөлчіклерге чевіріле. Ерлі акимет сакелерінің шекетлеріне диққат етмей.
Я регистрировал прошлую неделю вторник. Заявление регистрировал. Где? В администрации. Ага. Вот буквально час назад опять звоню. Говорю, результат заявки. Вся власть в курсе. Завтра хотим прокуратуру ждать, потому что дома невозможно. Ну вот окна открыть, ничего. Ковчег спасения ось адына хлап оламады. Ахяр янында ночные волки клубы тарафындан тешкил етілген байк фестивалінде 40 яшлы эркек кіші эляк олды. Ахмежит Сакеннің жесетіні Гасфорддағы яндaki голь тубынден чықардылар. Ишгалди полиция хадимлерінің білдіргеніне көре бұлынған адам пек сарғош еді. Тахминен 10 файза азыр интернет ағларда Қырым көпірі құружилығыне бағлы яны видео пейда олды. Юксекліктен чықарылған видео серджілеріні тәжіплендірмек мақсадынен япыла, құружилық дайресінің ғайет жидди бір шекілде девам ете ве яқын вақытта ишғал етілген Қырымға бір шей Русия территориясындан кетірележек. Ләкін ерлі құдлеви хабер васталарын мәліматларына көре, құружилық да чоқ девам етежек, чүнки араба көпірінің тахминен 300 дане қызғандан тек 39 азыр. Демир ел көпірінен бағлы вазиет есе да бетер. Бұғазының түбіне таремлерінің тек 8 файзы қалған. Бұл есе соңки хаберіміз еді. Невбеттеки заман эфирінде София Абляева тазе малиматларынен пайлашаджақ. АТР Леолыңыз, көрішмек үзре.